сұлтан махмұт торайғыров атындағы облыстық біріктірілген әмбебап ғылыми кітапханасының тарихы сонау жылдан бастау алады бұл облысымыздағы ең көне кітапхана бірінші гильдиялық көпес артем медеров пен басқа да жергілікті меценаттардың қаржысына үйде орналасқан тегін оқу залы бар қалалық көпшілік кітапхана ретінде ашылды ал 1896 жылы уездік кітапхана деген атқа ие болды кітапхана тарихында еліміздің тарихы айқындалады уездік қаланың өмірі бірінші дүниежүзілік соғыс төңкері азаматтық соғыс ұжымдастыру ұлы отан соғысы тың игеру тоқырау жылдары қайта құру тәуелсіз қазақстанның құрылуы ұзақ тарихында облыстық кітапхана кітаптардың қазына қоймасына айналды жергілікті және өлкетану басылымдары аса мұқият таңдалды облыстық кітапхана қорының көлемі бес жүз мың данадан астам кітап қорының мақтанышы 10 жылдықтар бойы қалыптастырылған бірегей топтамалар он тоғызыншы ғасырдың соңы мен жиырмасыншы ғасырдың ортасындағы басылымдар қазақ баспасы қазақстан туралы кітаптар факсимильді және репринтті басылымдар миниатюралар автографтар ғылым өнер мен әдебиет қайраткерлерінің мен сыйға тартылған кітаптар тарихи құндылыққа ие мәселен қазақ әдебиеті мен өнерінің ұлы қайраткерлері дихан әбілов қалижан бекхожин қалмұхан исабаев медеу сәрсеке жұбан молдағалиев олжас сүлейменов тағы басқа қолтаңбаларын қалдырған сұлтан махмұт төрағыров атындағы облыстық кітапхана қазақстан республикасының аймақтық кітапханалары арасында қарқынды дамып келе жатқандардың қатарында бұл ақпарат білім мен ойын сауық саласындағы әмбе Бау орталық облыстағы қоғамдық кітапханалар мен кітапхана мамандарының біліктілігін арттыру жүйесіндегі ғылыми әдістемелік орталық заманауи кітапхана қызметі саласында инновациялық технологияларды талдау жинақтау және таратуға арналған форумдар конференциялар мен семинарлар өткізетін бірден бір алаң кітапханада жанашыр анықтама тілтаным сұхбат америка бұрышы орталықтары айна галереясы махмұд торайғыров залы және фанатика жұмыс істейді олардың қызметтері халыққа кітапханалық қызмет көрсету олардың білімге ақпарат мәдениетке деген сұраныстарын қанағаттандыру мұнда қорға қол жеткізуге болатындай ашық орта қалыптасқан мүмкіндіктері шектеулі оқырманға қызмет көрсету мақсатында жанашыр орталығы мен анықтама анықтамалық ақпарат орталығы жұмыс істейді электронды оқу залында зейнеткерлер үшін компьютерлік сауаттылық курстар ұйымдастырылған анықтама орталығында параграф заң электронды деректер қоры бар қазақстан республикасы үкіметінің сайтына да кіруге болады кітапханада негізгі кітапханалық үдерістер автоматтандырылған электронды деректер қоры құрылуда сандық өлкетану баспаларының негізінде электронды кітапхана құрылады кітапхананың бөлімдері жергілікті желіге қосылған пайдаланушыларға арналған автоматтандырылған жұмыс орындары жұмыс істейді wi fi аймағы ұйымдастырылып вебинарлар өткізіліп тұрады аталмыш кітапхана павлодар облысы кітапханаларының құрама өлкетану каталогын құрастырады бұл ақпараттық кітапханалық қызмет көрсету сапасын арттыруға септігін тигізеді